Бәріңізге сәлем достар. Сіздермен бүгін интрадей. 24 март күні жалпы пресессионный анализ жасап көрсететін болады сіздерге. Бір күндік таймфреймнен бастайтын болсақ, бір күндік таймфреймде бізде қараңыздар, алтын глобально лонг келе жатты, одан кейін откат берді, коррекцияны қарайтын болсаңыздар, бір күндік таймфреймнің имбаланстан fulfill жасаған, яғни толығымен толтырған, және дағы ешқандай да пробитие болмаған. Получается, на имбаланстың фулфилынан бізде реакция болып тұр. С большой вероятностью бұл айтады то, что дальше лонг нарративтің жалғасу мүмкіндігін көрсетіп тұр. Одан кейін 4 сағаттық таймфреймге өтетін болсақ, мына жерде қараңыздар. 4 сағаттық таймфреймде бізде на имбаланс тұр, иә? Бұл имбаланс почти егер дағы 0,5-дан закрепление болатын болса, на имбаланстың қараңыздар. Вот на имбаланс 0,5-дан закрепление болуы бізге уже лонг нарративқа қарау керектігін көрсетіп тұр. Одан кейін, но если локально бізде қарайтын болсақ, мына жерде сессия менен Dark Trader Forex сессион 1 сағаттық, 30 минуттық, 15 минуттық таймфреймдерге өтіп. Бізде Азия изначально лонг нарратив берген. Қазір көрсетемін сіздерге. Вот. Қараңыздар, Азия өзінің артынан ликвидностьтарды шешіп кеткен, иә? И одан кейін бізге напротив самый последний, ең жақын тұрған FTA зона, ол мына тұрған ордер блок болып саналады. Егер дағы ол осы ордер блоктан прям закрепление болатын болса, дальше осы алдағы күндерде тоже лонг нарратив жалғаса береді. Енді мына жерде қарайтын болсаңыздар, бізде Азия за собой уже ордер блок қалдырып кеткен 15 минуттық таймфреймде. Мына ордер блокқа дейін келіп, Франкфуртта тест болып жатса, дальше лонг қарастырған дұрысырақ болады. Сіздерге видео пайдалы болды деген ойдамын. Бұл сіздерге ешқандай финансовый жаңағыдай совет емес, ешқандай да сигнал емес, тек қана пресессионный анализ. Сіздерге пайдалы болады деген оймен.